Армысыздар баршаңызға қайырлы күн, құрметті жанкүйерлер. QFL 2-ші лигасының 7-ші туры басталып жатыр. Солтүстік шығыс конференциясында Петропавл қаласындамыз. Қарасай стадионында Қызылжар жастары мен Жетісу жастары күш сынасады. Оның үстіне Қызылжар жастары қазір басқаларымен салыстырғанда бір матчқа аз өткізген. Сондықтан кім біледі, бәлкім үздік үштіктің қатарына кіріп қалуы ықтимал. Кездесу басталуға жақын. Сонымен бүгінгі кездесудің бас төрешісі Әнуар Қазбековтің ысқырығынан кейін 6-шы турда 0-1 есебі тіркелді. Ойынның 89-шы минутында Қуан Тайф гол соғып кеткен. Қазір Жетісу жастары шабуылда, артқа пас, қақпаға міне соққы, бірақ Қызылжар қақпашысына бұл соққы ешқандай қауіп төндірген жоқ. Лиганың 6-шы турында өткен аптада, ой, қазір қандай ғажап пас, есеп ашуға болады, бірақ ешқандай ойын тәртібі бұзылмаған. Төрешінің шешімі бойынша Шыңғыс Әнуарбек допты жақсы тоқтатып алды айып алаңында, бірақ соққы бақтай алған жоқ. Жетісуға қарсы жеңісті серияны тоқтатты. Қазір Жетісу шабуылда айып алаңына қарай пас, қақпаға соққы жасауға болар еді, бірақ әуедегі допқа Жетісу жастары шабуылда, сол қапталда Мұхтар допты өз командасында сақтап қалды. Әмір ортаға пас, Овчинников алыстан соққы жасады. Бүгін бір дәл соққы бақтайтын күн емес ау. Бұрышта ма? Трибунада жанкүйерлер бар, ойынды тамашалап отырған. О, қазір сар қағаз көрсетіп жіберетін секілді төреші, иә. Арудьев те сар қағаз алды. Ойындағы 3-ші нүктеге келді. Жетісу жастарының 34-ші нөмірі. Сол аяғымен жерлете пас берді бұл жолы. Овчинников тағы бір соққы. Осылай теуіп жүріп гол соғып кетуі ықтимал талдықорғандықтар. Ақырындап қарасаңыздар міне. Бұл ықтимал. Осы ойыннан кейін қатарынан екі матч бойы жеңіске жетіп келе жатқан еді олар. Айып алаңына қарай пас, және бұл гол офсайд. Бұл гол емес, офсайд. Бұл жақта енді ВАР жоқ, сондықтан төреші шешімін өзгертпейді, сөзсіз қайталап көр. Үздік ассистент Қызылжар сапында. Александрдың еншісінде 3 нәтижелі пас бар. Қазір айып алаңына қарай пас, кім түйіндейді? Қақпаға соққы жасау керек, Пунько! Тамаша мүмкіндік, бірақ бұл гол емес. Мәссаған қақпаның жақын бұрышынан Жетісу қорғаушысы допталып шықты. Ибадулла нүктеде. Сәкен жақсылап көтеріп берсе, бір қатар футболшы күтіп жүр. Жақсы пас міне. Баспен соққы жасаған Никита Ильин, бірақ топ қақпадан биік кетті. Ал кездесу осымен аяқталды. Қызылжар жастары мен Жетісу жастары арасындағы кездесу мәресіне жетті. Ақыры біздің ойында есеп ашылған жоқ. 0-0. Сіздермен бірге ойында тамашалаған комментатор Есет Төлеш. Сау болыңыздар.